Өткен демалыс күндері Петропавлдағы Александр Винокуров спорт сарайында шайбалы хоккейден Қазақстан чемпионатын кезекті ойындар өтті. Жергілікті қуагер өз мұз айдында павлодарлық Ертісті қабылдады. Қос кездесу де айдын қожайындарын пайдасына шешілді. Алғашқы өткен ойында қызыл жарлықтар қарсыластарын 6-0 есебімен айқын жеңсе, қарымта матч тартысқа толы болды. Ойындағы есепті алғашқы айналымның 4-ші минутында қуагер сапынан Станислав Волгинов ашса, 2-ші айналым бастала салысымен Дамир Рамазанов айдын қожайындарын есептегі басымдығын ұлғайтты. Араға 5 минут салып, павлодарлық ұжым шайба салғанымен қызыл жарлық ұжым дереу жауап қайтарды. Мергендігімен көзге түскен Антон Моренец. 3-ші айналымда керекулік ұжым қарқынды үдетіп, қатарынан жауапсыз 3 шайба салды. Алайда негізгі уақытын аяқтауына санаулы секундтар қалғанда Илья Ахметов таразы басын теңестіріп, ойын овертаймға жалғасты. Ақыры буллит сериясында құлагер жеңіске жетіп, қоржынындағы 31 ұпаймен турнирлік кестенің 4-ші орнына көтерілді. Петропавлдық ұжымның келесі ойындары 17-18 қараша күндері өтеді. Өз мұз айдындарында өскемендік Торпедоны қабылдайды.